сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, сіздермен бірге Кәмшат. Менің айтылмайтын әңгіме каналыма қош келдіңіздер, және де бұл жаңа авторлық әңгіме. Маржан күйеуін 17 жыл күтті. Елдің бәрі, Ерсұлтан енді келмейді, тағдырыңды байлама деді. Бірақ Маржан әр жұма сайын Қоңыртөбе ауылының шетіндегі ескі жолға қарап тұратын. Себебі күйеуі кеткен түні оған бірақ ауыз сөз айтқан. Мен қайтпасам да ақиқатты ізде. Сол сөз Маржанның жүрегіне шаншудай қадалды. Ерсұлтан мал айдап Кербесқұм қаласына кеткен. Сол кеткеннен хабарсыз жоғалды. Біреулер оны басқа әйелмен кетті деді. Біреулер қарызға батып қашты деді. Ал Маржан ешқайсысына сенбеді. Өйткені күйеуінің сандығында құлыптаулы бір хат бар еді. Маржан ол хатты ашуға батпай жүрді. Сол күні ауылға бейтаныс шал келіп, Ерсұлтан тірі болуы мүмкін дегенде, Маржанның аяқ қолы дірілдеп кетті. Бейтаныс шалдың аты Қабден екен. Үстінде ескі шапан, қолында таяғы бар. Ол Маржанның үйіне кірмей, қақпа алдында ғана тұрды. «Қызым, мен көп сөйлемеймін, бірақ сенің күйеуің жайлы бір аманат бар» деді. Маржанның жүрегі аттай тулады. Үй ішінде енесі Бибігүл апа үнсіз тыңдап отырды. Ол кісі Ерсұлтан жоғалғаннан бері ұлының атын көп атамайтын. Қабден шал қалтасынан сарғайған орамал шығарды. Орамалдың шетінде М.Е. деген әріптер кестеленген еді. Маржан оны бірден таныды. Бұл орамалды ол Ерсұлтанға үйленгендерінің алғашқы жылында өзі тігіп берген. «Мұны қайдан алдыңыз?» деді Маржан. Қабден шал төмен қарап, «Ақжиде бекетінен 17 жыл бұрын бір жігіт маған тапсырған» деді. Бибігүл апа сол сәтте түсі бұзылып кетті. «Қабден, сен неге енді келдің?» деді ол дірілдеген дауыспен. Маржан енесіне жалт қарады. «Сіз бұл кісіні танисыз ба?» Бибігүл апа жауап бермеді. Тек қолындағы тәспісін қатты қысып отырды. Қабден шал ауыр күрсінді. «Бибігүл, шындықты мәңгі жасыра алмайсың. Бұл әйел 17 жыл босқа көз жасын төкті». Осы сөз Маржанның жанын тіліп өтті. Ол өзін алданғандай сезінді. Ерсұлтан жайлы ауылдағы сөздің бәрі өтірік болса ше? Ал шындық өз үйінің ішінде жасырылып келсе ше? Маржан сандық тұрған бөлмеге қарай жүрді. Қолы қалтырап, ескі кілтті алды. Енесі орнынан тұрып, «Маржан, ашпа!» деп айқайлады. Бірақ кеш еді. Құлып сарт етіп ашылды. Сандықтың түбінде көк матамен оралған хат жатты. Маржан оны ақырын ашты. Ішінде Ерсұлтанның қолтаңбасымен жазылған бір парақ қағаз бар екен. «Маржан, егер бұл хат қолыңа тисе, демек мен саған шындықты айта алмадым. Мені ізде, бірақ анама сенбе». Осы жолдарды оқығанда Маржанның көз алды қарауытып кетті. Бибігүл апа жылап жіберді. «Мен жамандық ойлаған жоқпын, келінім. Мен тек үйдің абыройын сақтағым келді» деді. Маржан хатты әр қарай оқыды. Ерсұлтан біреудің қарызын мойнына алып кеткенін, ауылдағы ықпалды кісі Рысдәулетпен арада үлкен дау болғанын жазыпты. «Мен қайтып келемін. Егер келмесем, Нұрсаятты сақта». Нұрсаят Маржанның жалғыз ұлы еді. Ол кезде небәрі 2 жаста болатын. Маржан сол түні көз ілмеді. Нұрсаят қалада жұмыс істейтін, анасына жиі келе бермейтін. Ол әкесін жаман адам деп өскен. Ауылда Ерсұлтан әйелін тастап кеткен деген сөзді бала күннен естіп еді. Маржан ұлына шындықты айтқысы келсе де, Бибігүл апа әрдайым тоқтататын. Балаға ауыр болады дейтін. Енді Маржан бәрін түсінді. Ұлын әкесінен алыстатқан тек тағдыр емес, біреулердің құпиясы екен. Таң ата ол Нұрсаятқа хабарласты. «Балам, ауылға кел, әкең туралы сөйлесеміз» деді. Нұрсаят суық жауап берді. Ол кісі туралы айтатын ештеңе жоқ. Маржанның жүрегі сыздады. «Бар балам, бар, сен білмейтін шындық бар». Телефонның ар жағында ұзақ үнсіздік болды. Сосын Нұрсаят, «Бүгін кешке барамын» деді. Нұрсаят келгенде үй ішіндегі ауа ауыр еді. Ол анасының көзінің қызарғанын көріп, бірден жайсызданды. Бибігүл апа немересіне қарауға да батпады.
Маржан хатты ұлының алдына қойды. Оқықы деді. Нұрсаят алғашында қолына алғысы келмеді. Маған бәрібір деді. Бірақ қағаздағы әкесінің жазуын көргенде жүзі өзгерді. Ол хатты асықпай оқып шықты. Әр жылдан кейін тынысы ауырлай берді. Неге маған айтпадыңыз, деді ол анасына. Маржан үнсіз жылады. Мен сені қорғадым деп ойладым. Нұрсаят орнынан тұрып Бибігүл апаға қарады. Апа, сіз бәрін білдіңіз бе? Бибігүл апа басын төмен салды. Білдім. Бірақ шындық айтылса, сендердің өмірлерің одан сайын қиындайды деп қорықтым, деді. Қабден шал Нұрсаятқа Ақжиде бекеті жайлы айтты. 17 жыл бұрын Ерсұлтан сол жерде бір түн қоныпты. Қасында ескі қоңыр сөмке болған. Ол қатты асығып жүрді. Біреулер соңынан түсіп жүр деді. Маған орамалды беріп, қоңыр төбеге бара қалсаңыз, Маржанға жеткізерсіз. Бірақ дәл қазір емес деді Қабден. Неге дәл қазір емес, деп сұрады Нұрсаят. Шал күрсінді. Өйткені ол біреуді әшкерелеуге дәлел іздеп жүрген. Маржанның есіне Рысдәулет түсті. Ол кезде ауыл кеңсесінде беделді адам еді. Қазір зейнетте, бірақ әлі де жұрт одан қаймығатын. Ерсұлтан жоғалғаннан кейін дәл сол Рысдәулет Маржанға көп көмек ұсынған. Тіпті бірде жесірлікке мойынсын, өмір жалғыз өтпейді дегені бар еді. Келесі күні Маржан, Нұрсаят және Қабден шал Ақжиде бекетіне жолға шықты. Жол бойы Маржан терезеден далаға қарап отырды. Сары жусан, алыстағы қырат, ескі құдық, бәрі өткен өмірін еске салды. Ерсұлтан екеуі алғаш танысқанда ол 22 деді. Ерсұлтан сөзге аз, іске мығым жігіт болатын. Мен байлық емес, тыныш шаңырақ қалаймын дейтін. Бірақ сол тыныш шаңырақ бір түнде күл талқан болды. Ақжиде бекеті қазір қаңырап қалған екен. Ескі дүкен, жабық асхана, тот басқан темір орындық. Қабден шал бір бұрыштағы үйді көрсетті. Сол түні осында жатқан. Үй иесі Шолпанай әже әлі тірі екен. Ол Маржанды көргенде ұзақ қарап, «Сен Ерсұлтанның жарысың ба?» деді. Шолпанай әже оларды ішке кіргізді. Үйі ескі болғанмен тап-таза екен. Қабырғада сарайған суреттер ілулі тұр. Әже шай қойып жүріп баяу сөйледі. Ерсұлтан сол түні қатты шаршаған еді. Бірақ көзінде қорқыныштан гөрі өкініш көп болды. Маржан мені жек көріп қалмаса екен деп қайталай берді. Маржан көз жасын тоқтата алмады. Ол қайда кетті? Деді Нұрсаят. Шолпанай әже сандығынан кішкентай дәптер шығарды. Осыны тастап кеткен. Мен сақтап қойдым. Бір күні керек болар дедім. Дәптердің ішінде бірнеше адамның аты жөні, сомалар, күндер жазылған. Ең соңғы бетте Рысдәулет бәрінің басы деген сөз тұрды. Нұрсаяттың қабағы түйілді. Демек, әкем қашпаған, оны біреу үнсіз кетуге мәжбүрлеген деді. Дәптердегі жазбалар көп нәрсені ашты. Ерсұлтан ауыл адамдарының малын арзанға өткізіп, үстінен пайда көргендерді әшкерелемек болған. Бірақ бұл іске үлкен кісілер араласқан. Рысдәулет солардың ортасында жүріпті. Ерсұлтан қол қоймаған құжатқа оның атын жазып, қарызды соның мойнына іліп қойған. Сөйтіп ел алдында Ерсұлтан кінәлі деген сөз тараған. Маржан күйеуінің неге үнсіз кеткенін енді түсінді. Ол өзін емес, отбасын қорғауға тырысқан. Бірақ неге қайтпады? Осы сұрақ бәрінен ауыр еді. Шолпанай әже тағы бір нәрсе айтты. Ол Кербес құмға емес, Жыңғылтсай деген жерге кетті. Сол жақта бір кісімен кездесемін деген. Бұл атауды естігенде Қабден шал селк ете қалды. Жыңғылтсайда ескі қойма бар еді, деді ол. Жыңғылтсайға бару оңай болмады. Жолдың жартысы бұзылған, байланыс нашар. Нұрсаят көлікті өз айдап отырды. Ол үнсіз еді. Маржан ұлының ішінен не өтіп жатқанын сезді. Әкесін жылдар бойы кінәлап келген жүрек бір күнде кешіре алмайды. Бірақ күмәннің орнына енді үміт кірген. Жыңғылтсайға жеткенде күн еңкейіп қалған.
Ескі қойма ауыл сыртында, құлаған дуалдың жанында тұр екен. Ішінде шаң басқан жәшіктер ғана бар, бірақ бір қабырғада пышақпен ойылған жазу көрінді. Маржан, кешір. Маржан сол жазуға қолын тигізіп үнсіз тұрып қалды. Бұл Ерсұлтанның қолы еді. Нұрсаят та жақындап қарады. Қабден шал жердегі тот басқан темір қорапты байқап қалды. Ішінде ескі сурет пен кілт жатты. Суретте Ерсұлтан жалғыз емес еді. Қасында жас жігіт пен орта жастағы әйел тұрған. Артында Қалқайнар емдеу үйі 2011 жыл деп жазылыпты. Маржан таңғалды. Ерсұлтан жоғалғаннан кейін 7 жыл өткенде тірі болғаны анық еді, бірақ неге хабар бермеген? Кілттің мойнында кішкентай қағаз байланған. Гүлсімге апарыңдар. Гүлсім деген кім? Қабден шал ойланып қалды. Талқайнар бұрын емдеу үйі болған. Қазір жабық. Бірақ сол жерде Гүлсім деген мейірбике жұмыс істеген естігенмін. Нұрсаят дереу жолға шыққысы келді. Маржан болса жүрегін ұстап отырды. Оның ішінде қуаныш та, қорқыныш та бар еді. Егер Ерсұлтан тірі болса, неге отбасына келмеді? Ал егер келе алмаса, оны кім ұстап қалды? Ең қорқыныштысы, шындық әлі аяқталмаған еді. Талқайнарға жеткенде олар Гүлсімді әрең тапты. Ол қазір шағын үйде жалғыз тұратын ақ шашты әйел екен. Ерсұлтанның суретін көргенде көзі жасаурап кетті. Бұл кісі сендердің жақындарың ба деді. Маржан, мен жары боламын дегенде Гүлсім орнынан тұрып кетті. Ол сізді күнде есіне алатын, бірақ өзін жоғалған адаммын деп санайтын. Нұрсаят ашуланып, қалайша, ол тірі болса неге келмеді, деді. Гүлсім ауыр күрсінді. Ол қатты жараланып келген. Есін жиғанда біраз нәрсені ұмытып қалған. Кейін есіне түсе бастағанда біреулер оны іздеп келді. Сол күннен кейін ол тағы жоғалды. Маржан орындыққа отыра кетті. Ол мені ұмытпаған ба? Гүлсім жылап, жоқ қызым, ол сенің атыңды дұғадай айтатын, деді. Гүлсім ескі темір шкафтан бір конверт алып шықты. Осыны маған Ерсұлтан берді. Маржан келсе ғана беріңіз, деді. Конверттің ішінде шағын таспа және тағы бір хат бар екен. Хатта Ерсұлтан. Мен тірімін. Бірақ ауылға қайтсам, сендерге қауіп төнеді. Рысдәулеттің артында менен де күшті адамдар бар. Нұрсаят ер жеткенше күтіңдер деп жазған. Маржан хатты кеудесіне басты. Нұрсаят тістеніп тұрды. Бізді қорғау үшін өзін құрбан еткен ғой. Гүлсім таспаны көрсетті. Мұнда оның дауысы жазылған. Бірақ менде тыңдайтын құрал жоқ. Қабден шал. Мұндай таспаны ескі радио жөндейтін Қаяжан ғана қоя алады. Ол Қараөткел ауылында тұрады, деді. Маржан шаршағанымен тоқтағысы келмеді. Өйткені күйеуінің дауысын есту 17 жылдық сағыныштың жауабы еді. Қараөткелдегі Қаяжан ата ескі техниканы жөндейтін шебер екен. Үйінің іші радио, магнитофон, сағатқа толы. Ол таспаны көріп, мұндайды көптен бері ұстамадым, деді. Біраз әуреленіп, ақыры дыбыс шықты. Алдымен шу естілді. Сосын Ерсұлтанның дауысы анық шықты. Маржан, егер сен мұны тыңдап отырсаң, мен саған орала алмаған шығармын. Мені кешір. Мен сені тастамадым. Менің ең үлкен қорқынышым Нұрсаят мені жек көріп өсуі. Осы сөзді естігенде Нұрсаят теріс бұрылды. Көз жасын көрсеткісі келмеді. Дауыс жалғасты. Рысдәулет жалғыз емес, бірақ дәлел бар. Дәлел Бибігүл ананда емес, менің ескі домбырамның ішінде. Маржан селк етті. Үйдегі домбыра 17 жылдан бері қабырғада ілулі тұрған. Олар Қоңыртөбеге түн ортасында қайтты. Маржан үйге кіре сала домбыраны алды. Бибігүл апа бұрышта үнсіз отыр екен. Апа, домбыраның ішінде не бар? Деді Нұрсаят. Бибігүл апа көзін жұмды. Мен оны ешқашан ашқан жоқпын. Қорқтым. Нұрсаят домбыраның шанағын абайлап қарады. Ішінен қағазға оралған кішкентай флешка және бірнеше құжат шықты. Құжатта ауыл адамдарының малын заңсыз сатқан адамдардың тізімі бар екен.
Рысдәулеттің қолы анық көрініп тұр. Бірақ ең ауыр нәрсе басқа еді. Сол тізімде Бибігүл апаның да аты жүр. Маржан енесіне шошып қарады. Апа, бұл қалай? Бибігүл апа еңіреп жіберді. Мен қол қойғанымды білмедім. Рысдәулет мені алдады. Ұлым соны біліп, мені қорғағысы келді, деді. Маржанның жүрегі мұздап кетті. Ерсұлтан анасының аты дауға ілінбесін деп бәрін өз мойнына алған. Сол үшін елден кеткен, сол үшін әйелін, баласын сағымшқа қалдырған. Бибігүл апа, мен ұлымды жоғалттым, келінім. Бірақ саған айтуға батпадым. Сен мені кешірмейсің деп қорықтым, деді. Маржан ұзақ үндемеді. Үй ішін ауыр тыныштық басты. Сосын ол жай ғана. Менің 17 жылымды кім қайтарады, деді. Бұл сөзге ешкім жауап бере алмады. Мырсаят құжаттарды жинап, енді Рысдәулетпен сөйлесеміз, деді. Бибігүл апа қорқып, ол оңай адам емес, деді. Мырсаят, әкем жалғыз күрескен, енді біз жалғыз емеспіз, деп жауап берді. Маржан алғаш рет ұлының бойынан Ерсұлтанның мінезін көрді. Рысдәулет қазір ауыл шетіндегі үлкен үйде тұратын. Қақпасы биік, ауласы кең. Олар барғанда ол таңғы шайын ішіп отыр екен. Маржанды көріп, жасанды жылы күлді. Келін, мұнша ерте не болды? Мырсаят құжаттарды үстелге тастады. Әкем туралы сөйлесеміз. Рысдәулеттің жүзі бір сәтке өзгеріп кетті, бірақ тез жиылды. Әкең өзі қателесті, менің қатысым жоқ. Маржан алғаш рет оған қантық қарады. Өтірікті көп айтсаң да шындыққа айналмайды. Рысдәулет ашуланды. Сендер кеш қалдыңдар, ол адам қайтып келмейді. Осы сөз Маржанның жүрегіне тиді. Сіз оның қайда екенін білесіз бе? Рысдәулет үнсіз қалды. Мырсаят жақындап. Білесіз, көзіңіз айтып тұр, деді. Сол кезде үйдің ішінен бір әйелдің даусы шықты. Рысдәулет, бәрін айтатын уақыт болды. Ішкі бөлмеден Рысдәулеттің қарындасы Аманкүл шықты. Ол көп жыл қалада тұрған, ауылға сирек келетін. Жүзі шаршаңқы, бірақ көзі батыл еді. Мен үндемей көп күнә арқаладым, деді ол. Рысдәулет оған айқайлады. Аузыңды жап! Бірақ Аманкүл тоқтамады. Ерсұлтан жоғалған түні мен бәрін көрдім. Ол қашқан жоқ. Оны қорқытып ауылдан кетуге мәжбүрледі. Кейін Талқайнарда жатқанын да білдім. Рысдәулет адамдар жіберді, бірақ Ерсұлтан тағы қашып құтылды. Маржан демін ішіне тартты. Сосын? Аманкүл көзін төмен салды. Сосын ол Сарық құдықтағы жалғыз үйде біраз жыл тұрды. Қазір бар ма, жоқ па білмеймін. Бірақ соңғы хабарды 3 жыл бұрын естідім. Ол тірі еді. Маржанның жанары қайта жанды. 3 жыл бұрын тірі болса, демек үміт бар, Сарық құдыққа барар жол ұзақ болды. Маржан жол бойы дұға оқып отырды. Мырсаят үнсіз көлік жүргізді. Оның қолы рөлді қатты қысып алған. Ол әкесін көрсе не айтарын білмеді. Неге келмедің дейме? Әлде мен сені кешірдім дейме? Сарық құдық желі қатты, үйі аз мекен екен. Аманкүл айтқан жалғыз үй ауылдан шетте тұрды. Есігі жабық, терезесі шаң. Маржан жүрегі дүрсілдеп есікті қақты. Жауап жоқ. Ішке кіргенде ескі көрпе, пеш, қабырғада ілулі шапан көрінді. Үстел үстінде бір кесе, жанында кітап жатты. Кітаптың ішінен қағаз түсті. Онда, Маржан, мен сені күттім, бірақ сен келмедің, деп жазылыпты. Маржан көз жасын тыя алмады. Мен білмедім ғой, Ерсұлтан. Үйдің сыртынан ит үрген дауыс шықты. Бір қойшы жігіт жақындап келді. Аты Бәурен екен. Ол Ерсұлтанды танығанын айтты. Біз оны Есен ата дейтінбіз. Тыныш кісі еді, домбыра тартып отыратын. Бірақ біреуді күтетін. Әр көктем сайын жолға қарап, биыл келер дейтін. Маржанның жүрегі елжіреп кетті. Ол қазір қайда? Дәурен басын сипады. 2 ай бұрын Ақтұма деген жердегі шипажайға кеткен. Денсаулығы сыр берді. Бірақ өзі жүріп кетті. Маржан келсе, мені Ақтұмадан табады, деді. Мырсаят көзін жұмды. 2 ай ғана.
Олар тым кеш емес шығар. Маржан Дәуренге алғысын айтып, үйден Ерсұлтанның ескі шапанын алды. Шапаннан күйеуінің иісі қалғандай сезілді. Ол шапанды құшақтап, мен келе жатырмын, деп сыбырлады. Ақтұма шипажайы тау етегінде орналасқан екен. Кіреберісте ақ қайындар тізіліп тұр. Маржанның аяғы дірілдеді. Қабылдау бөліміндегі қыз тізімді қарап, Есен Ерғалиұлы деген кісі болған, бірақ деп кідірді. Маржанның жүрегі тоқтақ қалғандай болды. Бірақ не? Қыз. Ол кеше ғана осы жерден шықты. Бір әйел келіп алып кетті, деді. Нұрсаят ашуланып, қанбай әйел? Қыз есінде қалғанын айтты. Жасы 60-тардағы, аты Гүлбаршын сияқты. Маржан бұл атты бұрын естімеген. Бірақ Бибігүл апа телефон арқылы естігенде жылап жіберді. Гүлбаршын Ерсұлтанның туған әпкесі. Біз оны жылдар бұрын ренжітіп араласпай кеткенбіз. Маржан таңғалды. Демек, Ерсұлтанның тағы бір тірегі болған. Олар Гүлбаршын тұратын Тасқайнар қаласына қарай жолға шықты. Тасқайнардағы үй ескі, бірақ ауласы гүлге толы екен. Есікті ашқан әйел Маржанға ұзақ қарады. Сен Маржансың ба, деді. Маржан басын изеді. Әйел көз жасын сүртті. Мен сені көргім келген. Інім сені өмір бойы күтті. Үйдің ішінен баяу домбыра үні естілді. Маржанның жүрегі атқақтап кетті. Ол табалдырықтан аттай алмай тұрып қалды. Бөлменің төрінде ақ шашты, жүзі жүдеу, бірақ көзі таныс бір адам отыр еді. Ерсұлтан. Ол домбырасын тоқтатып Маржанға қарады. Бірнеше секунд ешкім сөйлемеді. Сосын Ерсұлтан орнынан тұруға тырысты. Маржан, деді. Осы бір ауыз сөз 17 жылдық мұзды ертіп жіберді. Маржан жылап барып, оның қолын ұстады. Неге келмедің? Ерсұлтан көзін төмен салды. Сендерді аман сақтаймын деп, өзімді жоғалтып алдым. Нұрсаят әкесіне жақындауға батпады. Ерсұлтан ұлына қарағанда ерні дірілдеді. Сен мен кеткенде кішкентай едің, енді ер болыпсың. Нұрсаяттың көзіне жас келді. Мен сізді жек көріп өстім, деді ол ашық. Ерсұлтан басын изеді. Оған лайықпын. Бірақ мен сендерді тастаған жоқпын. Ол бәрім айтты. Рысдәулеттің қулығын, анасының қолын пайдаланып жасаған құжаттарды, өзін кінәлі етіп көрсеткенін, кейін бірнеше жыл жасырынып жүргенін. Мен қайтқым келді. Бірақ әр қайтқым келгенде біреу сендерге зиян келеді деп қорқытты. Маржан тыңдап отырып, жүрегінде реніш пен сағыныштың арпалысын сезді. Ол Ерсұлтанға қарап, мен сені күттім, бірақ сен де мені жалғыз қалдырдың, деді. Ерсұлтан үнсіз жылады. Ерсұлтан Қоңыртөбеге қайта оралғанда ауыл шулады. Біреулер ұялды, біреулер сенбеді, біреулер кешірім сұрады. Рысдәулеттің көп жыл жасырған ісі ашылып, ел алдында абыройы төгілді. Бірақ Маржан үшін ең маңыздысы кек емес еді. Ол жоғалған жылдардың орны толмайтынын білді. Бибігүл апа ұлының аяғына жығылып кешірім сұрады. Ерсұлтан анасын көтеріп, ана, сізді қорғам деп бәрімізді жараладың, деді. Нұрсаят әкесін бірден қабылдай алмады. Бірақ күн сайын әңгімелесіп, жоғалған жылдарды ақырын жалғай бастады. Ал Маржан бір кеште Ерсұлтанмен ескі жолдың басына барды. Мен сені осы жерде күттім, деді. Ерсұлтан оның қолын ұстады. Кеш келді, Маржан. Бірақ жүрегім ешқашан кетпеген. Сол күні Маржан алғаш рет күтуді тоқтатты. Өйткені оның күткен адамы ақыры үйіне қайтты. Егер бұл өмірден алынған оқиға жүрегіңізге жетсе, арнамызға тіркеліп пікір қалдыруды ұмытпаңыз.